Қайырлы кеш, қадірлі көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Дәл бүгін, қадірлі көрермен, біз облысымызда шыққан қаулы бойынша түнгі 12:00-дегі карантин жөнінде халықтың кіріп шығуы, жүріп тұруы қалай болмақ, дәл осы төңіректе әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонағы Алматы облысының тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Шарапиев мырза. Асхат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Әдеттегідей әріптестеріміз әзірлеген сюжет тамашалап алайық, содан кейін сұхбатымызды бастаймыз. Алматы облысы бас мемлекеттік санитар дәрігері Қайрат Баймұхаметовтің нөмірі 6-шы қаулысымен облыс аумағында 15 сәуірден бастап карантин енгізіледі. Барлық автокөліктің және адамдардың өңір аумағына кіріп шығуына тыйым салынды. Тек азық-түлік, медициналық бұйымдар және бірінші кезекті тауарлар тасымалдайтын қызметтік көліктерге жүруге рұқсат. Сондай-ақ көктемгі егіс жұмыстарын жүргізетін агротехникалар арнайы құжатпен қатынайды. Во-первых, он должен обратиться в местный исполнительный орган. Біріншіден, диқандар ауыл шаруашылығы басқармасына хабарласып, көлік нөмірін тіркейді, өтінім береді. Біз оны төтенше жағдайға қатысты құрылған арнайы комиссияға ұсынамыз. Ауыл шаруашылығына қажетті құралдар сататын дүкендер жұмыс жасай береді. Біздің сұрауымыз бойынша облыс әкімдігі АКЛ базарына ашық тұруға рұқсатын берді. Қала ішінде жеке көліктер мен тұрғындар бұрынғыдай емін-еркін жүре алмайды. Қоғамдық көліктер таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 8-ге дейін қызмет көрсетеді. Автобус жолаушылары бір-бірінен 1 метр арақашықтық сақтауы керек. Сонымен қатар бір орында 3 адамнан артық жиналуға болмайды. Кәмелетке толмағандар міндетті түрде ересектермен жүруі тиіс. Тәртіпке бағынбағандар жауапкершілікке тартылып айыппұл салынады. Жергілікті билік облыс тұрғындарын карантин кезінде барынша сақтық шараларын ұстанып, жағдайға түсіністікпен қарауға шақырып отыр. Қатаң режим уақыты коронавирус инфекциясының таралу, тоқтау жағдайына байланысты өзгеруі мүмкін. Қадірлі ағайын, біз әдеттегідей тікелей эфирде қызмет етеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалыңыз болса, хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қызмет етеді. Қолымыздағы соңғы мәлімет бойынша елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 1202 адамға жетті. 203 адам емделіп шықса, өкінішке қарай 14 адам бұл індеттен көз жұмды. Асхат мырза, кеше дәл осы уақытта студиямызда сізбен біз сұхбат құрған болатынбыз. Бірақ біз сұхбатымыздан кейін қаулы жарияланғанын естідік. Кешегі сұхбатта ол жөнінде ешқандай әңгіме қозғай алмадық. Бүгін халыққа кеңінен түсіндірмек мақсатта өзіңізді қайта шақырып отырмыз. Дәл бүгінгі күні облыс орталығында халық әлі де көшеде жосып жүр. Әкім халыққа жекіп жүр. Ашып, кеңірек тоқталып айтайықшы, карантиндік режим түнгі 12:00-ден басталады. Қалада кімдерге жүріп тұруға рұқсат, кімдер кіре алады, кімдер кіре алмайды? Карантин Алматы облысының көлемінде 15 сәуірдің 00 сағатынан, демек бүгінгі 12:00-ден басталады. Барлық аудан аралық, қала аралық қатынау тоқтайды. Адам қатынау және көлік қатынау. Қатынауға рұқсат етілетін ол әрине медициналық көліктер және адам тіршілігіне керек мекемелердің автокөліктері қатынайды. Адамдар ол енді тіршілігіне керек болатын мекемелерді жұмыс жасайтын адамдар әрине солар қатынайды, бірақ олардың өздерінде кадр мекемесінің қағазы болу керек, өзін өзін растайтын және куәлік болу керек. Қызметтік куәлік. Қызметтік куәлік. Оның соған қоса жеке куәлік те керек.
Енді медициналық қарауға баратын және енді басқа да бір ота жасауға немесе болмаса осы бізде Талдықорғанда жасалмайтын бір қиын медициналық зерттеулерге баратын болса, қолдарында направление болса, соларға шектеу жоқ. Бұл енді карантин дегеніміз ең біріншіден блок бекеттер күшейтіледі. Блок бекеттеріндегі полиция қызметкерлері, әскери қызметкерлері оны қатан бақылауда ұстайды. Қазір сіздер көріп отырсыздар ғой, бүгін жаңа өзіңізде айтып отырсыз. Әлі де болса біздің облысымызда, біздің қаламызда мәшіне тоқтауы жоқ, адамның жүргені тоқтауы жоқ. Бүткіл әлемде коронавирус әлі өсіп бара жатыр. Біздің облыста да, біздің мемлекетте де коронавирустың жұқтыру жағдайлары өсіп бара жатыр. Соған енді алдын алу шараларын келтіргенге осы карантин енгізіледі. Карантин енді көптеген адамдарда әрине көптеген қиындықтар туғызады. Енді ол қиындықтар мәжбүрлі. Үйткені мен кеше де айтқам, оның алдында да айтқам, біз бұл жұқпаның жұқтыру жолын тек қана адам ешқайда бармаса, бір-бірімен қатынамаса, үйінде отырса ғана соны үземіз. Болды, басқа ешқандай шара жоқ. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жалғастырайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіз. Мен Сарыөзектіңжанда Қарбұлақ деген ауылдан звондап тұр едім. Бізге ана кезде жаңа жеке қожалыққа кредит береді деген ғой. Соны Сарыөзекке барғанда бізге 20 жылдай болған жеке қожалыққа. Соны жаңағы Талдықорғанда несі бар екен, идеалы бар екен, соған жолығым келіп болған. Соны мына карантин бойынша шыға алмай отырмын. Қалай барсақ болады екен? Жақсы. Қалай жолықсақ болады? Кімнен рұқсат аламын? Рахмет көрермен сауалыңызға, сұрақ түсінікті шығар. Сұрақ түсінік. Барлық азық түлік сататын магазиндер және ет өнімдерін сататын жерлер, павильондар, олар жұмыс жасайды. Демек енді соған сіз тасымалдаушы болсаңыз, әрине ол жердің жергілікті әкімшіліктің қағазы болу керек. Болды. Жаңағы мынау несиемді рәсімдейін деп едім, алайын деп едім, барайын деп едім дегендер ше. Енді оған ешқандай жүруге болмайды адамдарға. Банктер және пошталар жұмысын жасайды. Оларда онлайн режимде дистанциондық режимі күшейтілген, көбейтілген. Сол арқылы жасауға болады. Демек, қазір почта қызметі, банк қызметі кеңседе отырмайды деген сөз бе бұл? Жоқ, кеңседе отырады. Бұның алдындағы қаулыда уақытын кішкене ұзартқан болатынбыз. Енді мынау карантиндік режим енгелі, олардың уақыты қысқарды ма? Уақыты қысқарған жоқ. Уақыты сол күйінде. Нешеден нешеге істейді? Сағат 8-ден 6:30-ға дейін. Қалыпты, баяғыдай. Бұрынғыдай қалай болды, солай. Жақсы, енді мынау қала ішінде жеке өзінің көлігімен жүретіндер арнайы рұқсат қағазы алу керек пе көлікке? Көлік тек қана сіздің өзіңіздің жеке көлігіңіз. Сіз бағана айтып кеттік қой, адам тіршілігіне керек мекемеде жұмыс істесеңіз, сол кезде ғана беріледі. Ешқандай рұқсат қағаз керек жоқ. Өзіңіздің растайтын құжатыңыз болса болды. Ал енді мынау облыс орталығына сырт аудандардан келіп қызмет етіп жүретін мамандар бар. Оларға тосқауыл бекеттен ешқандай кедергі болмай ма? Жоқ, кедергі болмайды. Жаңағыдай сол мекемеде істейтін, растайтын құжаттары болса болды. Көп ішінде жаңағы мынау тұрғылықты мекенжайын анықтайтын қағаздарды да сұрап жатыр дегендер бар. Енді қазір ол қиындық ешқандай туғызбайды ғой. Ол кез келген компьютерден шығаруға болады, Еговтан место жительства справка.
жақсы енді оны түсіндік жүріп тұруға болмайтынын біздің бұған дейінгі қойылған санитарлық бекеттеріміздің барлығы тосқауыл бекет яғни жаңағы блокпостарға айналды. Өте қатаң режимде жұмыс істейді. Қала ішіне заңға бағынбай жүріп тұрғандар қалай жазаланады? Оларға қандай жаза тағайындалады? Бұл режимді бұзған адамдарға айыппұл ретінде әкімшілік шара қолданады. Және 15 суткеге дейін қамау шарасы қолданады. Мәселен, дәріханаға, азық-түлікке шығуға бір реттік рұқсат бар депті күніне қаулыда бекітілген. Ал енді ол адамның күніне бір-ақ рет шыққанын кімдер қадағалайды, қалай тексереді? Полиция қызметкерлері оның бәрін қадағалайды. Адам біз өзіміз халық болып осы ұсынысты және өтінішті енгізіп бір-бірімізге айтуымыз керек. Солай ғана қадағалаймыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер. Сәлеметсіз. Мен бір сұрақ қояйын деп, біздің үйде бір екінші топтағы мүгедек кісі бар еді. Бұл кісі пенсияны Талдықорған аналарда өзі Ескелді ауданы мына Матай байсауында қалып қалды. Енді жаңағы бір пакет беріледі деп, сол пакетті қайдан алады бұл кісі? Ескелдімен сөйлессек, ауданмен сөйлессек, сіз пенсияны қаладан аласыздар дейді. Енді қалаға біз шыға алмаймыз, қатынаса алмаймыз, телефон ештеңені білмейміз, қайдан алатынымызды білмей отырмыз. Сол беріле ме, берілмей ме, екінші топтағы мүгедек үлкен кісі сол пакет ала ала ма, алмай ма, соны білейінші деп едім. Пенсияны Талдықорғаннан, бірақ прописка Ескелді ауданында. Сол Ескелді ауданынан сөйлессек, қаладан аласы бар дейді. Рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, зейнеткерлер мәселесі қалай шешіледі? Енді оны жаңа айттық қой. Оған ешқандай шектеу жоқ. Бірақ бұл кісіге айтарым, енді ол жергілікті әкімшілік шешетін зат. Социалды пакет болғаннан кейін ол анау әлеуметтік және социалдық мекемесі бар ғой, САБЕС дейміз, иә. Сол жерге жүгінсе, сол мекемеге. Оған ешқандай шектеу жоқ. Оған беріледі. Бірақ енді мүмкіндігінше қазір банктердің барлығы карточкаға айналып жатыр. Оларға үкімет сондай шарт қойды. Барлығы 100% халықтың бәрін, әсіресе осындай социалды пакетті алатын және зейнеткерлердің бәрін карточкаға ауыстырғанға. Енді банкке және поштаға барудың қажеттілігі жоқ дейсіз ғой. Қажеттілігі жоқ және очередь болмаушы. Бірақ зейнеткерлердің барлығы 100% карточкаға алды деп те айта алмаймыз ғой. Алмағандар әрине. Соны тез жуырда өткізгенге үкімет сондай оларға шарт қойды банктердің әкімшіліктеріне. Әлеуметтік желіден де бір хат түскен екен. Мен Талдықорғаннанмын. Алакөл ауданында туысымыз хал үстінде жатыр. Ашығын айтқанда қайтыс болып кетсе, ондай жағдайға бараламыз ба дейді. Енді бұл да бір өзекті мәселе ғой. Өзі, иә, өте өзекті мәселе. Енді бұндай жағдайда біз өтініш және ұсыныс тек қана бере аламыз. Мына жерлеу рәсіміне мысалы енді 30 адамнан көп қатыспау керек. Сол. Ал енді аудан аралығында ешкім жүрмейді. Демек қандай жағдайда болса да қаладағылар ауданға шыға алмайды. Бара алмайды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Мен мына Елинский район Ащыбұлақтан звондап тұрмын. Тыңдап тұрмыз, сауалыңыз қоя беріңіз. Енді мен сіздерден бір өтінерім, мына карантин деп жатырмыз, карантинді мына Ащыбұлақ не бар ғой, оптым, мына смол. Смолдың алды адамға толып тұр, 708 адам бір күнде. Мына поштаның алды тұрады бір 708 адам, енді соған бір әкім бола ма, мына органдар бола ма, кішкене бір тыйым салады ғой, кішкене бір үйде отырмыз мен шайдан бері. Кішкене бір тыйым бола ма екен содан контрол? Біздің өтініш оларды бір тыйым салса жақсы болар еді. Ол кішкене ауыздықтайтын.
Рахмет, көрермен, сауалыңызға. Я, өте орынды сұрақ. Мынау әсіресе мынау міне блок бекеттер қойылды. Өте алмайды халық. Бірақ сонда да тыңдамай осы блок бекеттің жанына адам көп шоғырланып жатыр дейді көрерменіміз. Ол мәселені қалай тексеріп жатырсыз? Дұрыс айтады. Енді боксының енді өзі азаматтық позициясы өте дұрыс болып тұр. Өз үйінен шықпай отыр. Осындай бір азаматтық позицияны біз әр адамның ойына салып берсек, енді ол азық-түлік сататын магазиндерге шектеу жоқ. Енді ертеңнен бастап олардың уақытына шектеу болады. Азық-түлік үлкен магазиндер тек қана сағат 8-ге дейін ғана жұмыс жасайды. Ол енді сонымен байланысты болып тұрған шығар деп өзім ойлаймын. Енді негізі ол жерді де реттейтін жергілікті әкімшілік және полиция мекемелері реттеу керек. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Сұрақ қояқ деп едіңіз. Тыңдап тұрмыз. Біз қаласа ауданының кооператив төрағасы едік. Біз қазір егіншілік жүріп жатырмыз. Мен агрономмын да, кезде тұрады. Қазір енді біз егістікті екпесек уақыт өтіп барады. Сондықтан біз жұмысымыз қалай болады? Соны түсіндіріп берсеңіз. Жақсы, рахмет. Ауыл шаруашылығына қатысты. Ауыл шаруашылығына ешқандай шектеу жоқ. Ауыл шаруашылыққа бағана біз бейне роликті көрдік қой. Ауыл шаруашылық мамандары оны түсіндіріп берді. Ол жергілікті әкімшіліктен барып рұқсат қағаз алады. Оған қарамастан біз ауыл шаруашылық магазиндер және ана дәрілейтін заттарды сататын, дәндерді, дақылдарды сататын магазиндерге предзаказ дейді. Телефон арқылы алдын ала және не болмаса компьютер арқылы онлайн арқылы заказ беріледі. Және курьерский не болмаса өзі сатушы өзі апарып беру тиіс. Енді мынау WhatsApp әлеуметтік желісінде де хат толастар емес, өте көп. Соның біреуін оқып берейін. Біз Кербұлақ ауданында тұрамыз. Бізге кешегі күні ауруханаға бару керек еді. Енді қалай барамыз? Онкологияда учетта тұрмыз дейді. Екінші топта мүгедек. Қалай жібереміз? Жалғыз өзін өзіміздің көлігімізбен апара аламыз ба дейді. Апара алады, дәрігердің жолдамасы болу керек қолында және дәрігердің қорытындысы болу керек. Керек маман онколог болсын, басқа да екі адамнан аспайтын қасында енді бірге баратын үлкен адам болса или мүгедек болса екі адамға рұқсат. Ол кез келген біздің мемлекеттің жеріне бара алады. Енді мынау қала ішіндегі қоғамдық көліктердің жүріп тұруын айта кетіңізші, саны қысқарды ма? Болмаса ол көліктер жолаушыларды қалай алады? Мәселен, білеміз 40% деген жаңа шектеулері бар. Түсіндіре кетіңізші халыққа. Дұрыс айтасыз. Иә, енді ол қала ішіндегі көліктер бір қоңырау қабылдап алайық, содан кейін жауап берерсіз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Кеш жарық көрермен. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен мынадай бір сұрағым бар еді. Менің үш топта мүгедек балам бар. Жылына бір рет стектен өтеміз. Міне 22 күн тағы да стек бізге. Бізге баруға бола ма стекке? Жақсы, рахмет көрермен. Сауалыңызға. Баруға болады. Оны жаңа мен түсіндіріп бердім. Иә. Сонда да көрерменіңіз. Қолыңызда дәрігердің жолдамасы болу керек және баланың қорытындысы болу керек. Ол әрине енді бір жылына бір рет өтетін сол жерде жазылып тұрады қорытындыда. Былтыр өткен несін көрсетесіз, числосын, ешқандай шектеу жоқ. Жақсы, жаңағы қоғамдық көлікке тоқтала кетсек. Қоғамдық көліктерде, біз оларға мынандай шарт қойып отырмыз. Адам бір-бірінен бір метр қашықтықта отыру керек. Салонның 40%-нан көп отырмау керек. Және әр айналымнан кейін толықтай ішіне қол ұстайтын жерлерді, отыратын жерлерді дезинфекциялық енді құралдармен жуып шайып тұру керек. Әр айналымнан кейін. Және әр отыратын адам біз сияқты бетпердемен отыру керек. Міндетті. Міндетті. Әр енді, ал енді шопырға келсек, шопыр әр рейстің алдында оған медициналық қарау өткізіледі,
температурасын өлшейді, және басқа да енді тұмауға ұқсас белгілері болса, соны қарайды. Және енді мына көлікті сыртын ішін жуады. Енді бұрынғыдай адамды көп алмайды. Автобустардың жүру ара қашықтығы жиілей ме? Ол жағы қалай болады? Оған ешқандай шарт жоқ. Тек қана сол күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режим. Сол бойынша ғана жұмыс істейді. Жақсы, әлеуметтік желіден тағы да бір хат келген екен. Ертеңнен бастап Талдықорған Алматы облысы бойынша карантин белгіленді. Нешесіне дейін созылуы мүмкін дейді. Бұл да көрермендеріміздің көкейіндегі бір сауал шығар, жауап бере кетейік. Енді оған біз бәріміз түсініп отырмыз. Көз ашық адамдардың бәрі түсінеді. Бұл жұқпа төмендеген кезде, сол кезде карантин тоқтатады. Елімізде төтенше жағдай режимі азайған кезде, сол кезде карантин азайды. Бұған дейін 65 жастан асқандарға көшеде жүруге тыйым салынған. Себебі жаңағы мынау вирустың жұғуы өте жоғары, әлемдік жаңағы салыстырмалы түрде. Енді қалай болмақ? Қазірде тура сол шара. 65 жастан жоғары енді мүмкіндік болса, ол кісілерге жергілікті әкімдер тамақтар, азық түлігін, тамағын, дәрісін апарып бергенге мүмкіндік болса, сондай ұйымдастыру керек. Қасында ешкім не болмаса, біз туыс балалары сондай да апарып беруіміз керек. Неге десеңіз, өзіңіз жаңа айтып отырсыз, үлкен кісілер иммунитеті төменірек, ең қауіп топ солар болып тұр қазір. Сондықтан біз өзіміздің әке-шешемізді 65 жастан адамдарды сақтауымыз керек. Бірақ енді оларға ешқандай шектеу жоқ. Ол аптекаға, не болмаса магазинге барып келуге болады. Бір реттік бар, азық түлік алуға, дәрі-дәрмегін алуға рұқсат қой. Әрине. Иә, жақсы. Енді Асхат мырза, бізде енді түнгі 12:00-ден бастап карантин енгізіледі. Бұған дейін кіріп алғандар карантин шарасы қабылданып кеткеннен кейін өздерінің елді мекендеріне шыға ала ма? Шыға алмайды. Сыртта жүргендер қайтадан кіре ала ма? Осы жөнінде айта кетсеңіз. Карантин бүгінгі 12 сағаттан кейін, түнгі 12-ден кейін кірген адам шыға алмайды, шығып кеткен адам кіре алмайды. Жаңағы облыс орталығына ауырып ауруханада жатқандарға да осы қатысты ма? Жоқ, олар рұқсат қағазын көрсетіп, оларға рұқсат қағазы болса, олар жүре береді. Жақсы, енді маман ретінде өзіңізге тағы да бір сұрақ қояйын. Алда қасиетті Рамазан айы, оразамыз келе жатыр. Білеміз, дәл қазір вирустың өршіп тұрған уақытында біз өзіміздің жаңағы иммунитетімізді әлсіретпеуіміз керек, дұрыс тамақтануымыз керек. Енді ораза ұстаймын деушілерге қандай да бір кеңесіңіз бар ма айтатын? Сосын осы ауызашар мәселесі. Әрине, енді біріншіден айтатын, ешқандай ауызашар болмау керек. Оны енді ел ренжісе де, ренжімесе де бір-біріне қатыну деген болмау керек. Ораза ұстайым деген адамдарға біз енді шарт қандай қоя алмаймыз. Бірақ өтініш және ұсыныс ретінде кейінірек шектелсе сол ұстау уақыты бар ғой бізде. Қарызын өтеп атады басқа айларға. Қазір осы кез өтіп кеткеннен кейін жазда да ұстауға болады. Не болмаса күзде де ұстауға болады. Енді оны біз ұстама деп ешкімге айтпаймыз. Бірақ өздеріңіз түсінесіздер, өздеріңіз білесіздер. Әр адам ораза ұстаған кезде иммунитет сәл болса да төмендейді. Иә, тазарады біздің ағзамыз. Но бірақ иммунитет су болмағаннан кейін ағзаның жұқпаға қорғану деген қабілеті төмендейді. Оны барлығымыз жақсы түсінеміз, иә. Түнде ауыз ашқанда қосымша бүткіл энергиямен бүткіл иммунитет соған жұмсалады. Түнімен ағза жұмыс жасайды. Қысқа уақыт. Ұзын уақыт, күндізгі уақытта ағзаға ауыр болады. Ол енді мына жұқпаның ерекшелігі мына ауа тапшылығы ауамен бір-бірімізге берілетін жұқпа, иә. Және ол мына
көздүн шырышты кабатына жабысатын вирус. Сондуктан бизге усунуз ар адамга ар 15 мүнөт сайын биз бир жутум болсо да сууду ар дайым ичип отурубуз керек. Жылытылган сууду. Сол. Жакса әлеуметтик желиден тагы да бир хат жолдаган экен. Саламатсыздар ме? Биз гигиеналык заттарга тапсырыс берип, онлайн тапсырыс берип койган эдик. Жаңагы жеткизип берүүчүлөр оларды калага киргизбейди. Ал саяжайга дейин жаңагы акелип бермейди. Өтүнүш жооп бериңиздерчи. Өтө кажет жаңагы сабын, порошок сынды заттар эди. Калай аламыз дейди. Ондайларга шектөө жок. Жана айттым го, курьерлик кызмат болсо, сатуучу өзү апарып берүү керек. Болду. Кез келген курьерлик кызмат жаңагы расмий курьерлик кызмат не болмаса сол өзүнүн мекеменин болмаса ана кәсіпкердин сондай тасымалдау кызметі болса сол апарып берет. Жақсы, енді біз тікелей эфирде қызмет етіп жатқаннан кейін уақытымыз да шектеулі. Соңғы сұрағымыз болсын. Күні кеше ғана я бүгін тіркелген Жамбыл ауданындағы екі адамға қатысты айта кетсеңіз. Жамбыл ауданындағы екі адамның біреуі енді өкінішке орай ол өз-өзіне қол жұмсаудан кейін жедел жәрдем шақыртып реанимацияға түскен болатын. 3 күн реанимацияда болған жан сақтау бөлімінде. Соны емдеген дәрігер болып тұр және өзінен 3 күннен кейін осындай оң нәтиже берген сынама шығып тұр. Демек жаңа өз-өзіне қол жұмсаған азаматымыз осы вируспен ауырған ғой, иә? Иә, ауырды, бірақ ол түскен кезінде енді өздеріңіз түсінесіз ғой, ол ес-түссіз болған, қысқаша амнезиясы болған, ештеңке айта алмаған, ешқандай нелер болмаған признактары. Сондықтан ол жан сақтау бөліміне жатқызылған сондай жағдай. Рахмет, Асхат Мырза, уақыт бөліп, студиямызға келіп, сұхбат беріп, көрермендердің сұрағына жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жақсы жаңалықпен жүздесейік. Қадірлі ағайын, санаулы сағаттардан кейін Алматы облысы толығымен карантинге жабылмақшы. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз, үйде болыңыздар. Амандықта жүздескенше.